Тұрғын үй қорынан жалға берілетін пәтерлерге қатысты бүгін жауапты мамандар баспасөз мәслихатын өткізді. Үш жылдан бері жүзеге асырылған бағдарламаға биыл үміт артушылар саны біршама артқан. Бағдарламаның операторы отбасы банк акционерлік қоғамы. Белгіленген санаттағы отбасылар жалдайтын пәтер ақының 50% банк арқылы бюджет есебінен төленеді. Банк мамандары пәтер жалдаушы қожайынның есепшотына қаражат ай сайын аударылып тұратынын айтады. Чем преимущество этой программы? Бұл бағдарламаның ең тиімді тұсы көптеген отбасылардың пәтер сатып алуына мүмкіндік жасауында. Баспанаға зәру отбасылар бағдарлама арқылы сатып алынатын пәтерлерге ақша жинай бастайды. Жалдамалы пәтердің әр шаршы метрі 1975 теңгеден есептеледі. Жеке тұрғын үй қорынан жалға алынатын пәтерлердің жалдау құнының 50% республикалық және облыстық бюджет есебінен төленеді. Мұнда жеңілдіктерге алдымен бірінші немесе екінші топтағы мүгедектер, ата-анасы жоқ, ата-анасының қамқорлығынсыз өсіп жатқан балалар және көпбалалы отбасылар ие бола алады. Төлемдерді жүзеге асыру үшін облыстық және республикалық бюджеттен осымен үшінші жыл қатарынан қаражаттар бөлінуде. Айта кететін болсақ, 22-ші жылы осы тетік арқылы 97 отбасы мүмкіндікті пайдаланды, келісім шарт жасалып, және 23-ші жылы 235 отбасы мүмкіндікті пайдалана алды. Ағымдағы жылда облыстық бюджеттен, республикалық және облыстық бюджеттен қаражаттар қарастырылған, яғни қаңтар айынан бастап отбасы банк акционерлік қоғамы арқылы бұл тетік жүзеге асырылуда. Жаңа жоғарыда атап өткенде бұл тетіктің операторы отбасы банкі акционерлік қоғамы болып табылады. Төлем алушыларға қойылатын талаптардың бірі жалдамалы пәтерлердің көлемі болып табылады. Мысалы, отбасында үш адам болса, олар 40 шаршы метрге дейін пәтер жалдауға мүмкіндігі бар. Ал көпбалалы отбасы, мәселен, үйдегі адам саны 6-дан асса, оларға 80 шаршы метрге дейін пәтер жалдауға рұқсат етіледі. Мұндай жанұяларға айына 168776 теңге қаражат бөлінген. Рошан Сисенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік.